Бүгін ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтті. Алқалы жиында еліміздің былтырғы әлеуметтік экономикалық дамуының қорытындылары туралы құзырлы ведомство басшылары мен кейбір облыстың әкімдері есеп берді. Сондай-ақ 2022 жылға арналған іс-қимыл жоспары қарастырылды. Басқосуда Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаев та өткен жылы өңірде атқарылған жұмыстар жайын баяндап, мемлекет басшысы берген тапсырмалардың орындалу барысымен таныстырды. Қаңтарда қақтығыс еліміздің қалыпты өмірін түбегейлі өзгертті. Президент Қасым Жомарт Тоқаев жиында осыған айрықша тоқталды. Соңғы мәліметтер бойынша бизнеске 100 миллиард теңгеден астам шығын келді. Енді жаңа үкіметтің алдында еліміздің экономикалық әлеуетін толық қалпына келтіру міндет тұр. Бұл өте маңызды. Ең бастысы азаматтарымыздың табысын арттыруымыз қажет, деді президент. Жиында сондай-ақ салалық министрліктер де есеп берді. Өз кезегінде облыс әкімі мемлекет басшысының тапсырмасынан туындайтын міндеттердің түгелдей орындалғанын атап көрсетті. Өндіріс, ауыл шаруашылығы, құрылыс пен жұмыссыздықпен күрес бойынша жоғары көрсеткішке қол жеткізген әулеталықтардың биылғы даму жоспарда жүйелі. 2025 жылға дейін Жамбылда жалпы құны 2 триллион болатын 74 жоба жүзеге асырылады. Оның ішінде енді ең үлкендері алтын өндіретін тау-метеорологиялық комплексі құны 832 миллиард тұратын өзіңіздің қолдауыңызбенен екінші кезегі басталған Еврахим тыңайтқыштарды өңдейтін Қазақсода, одан кейін қант шығаратын қызылша, тағы басқа да инвестициялық жобалар. Облыста бағаның негізсіз өсуіне жол бермеу бағытында нақты іс-шаралар жасалуда. Алқаптан Сөреге дейін жобасынан бастап, ашылған 33 әлеуметтік дүкен солардың бір парасы ғана. Су тапшылығын жою мақсатында аймақта 3 су қоймасы салынады. Жер асты суларын тиімді пайдалану үшін 117 скважинаны іске қосу биылғы жылдың еншісінде. Тұрғындарды баспанамен қамту бағытында берілген тапсырма түгелдей орындалған. Одан бөлек асарлатып үй салу жобасымен 134 отбасы үйлі болды. Биылғы жоспар жоба аясында тағы 135 үй соғу. Жақсы жолдардың үлесін 97%-ға жеткізу негізгі меженің бірі болса, жұмыссыздықпен күрес те тоқтамайды. Былтыр облыста 38 мың жаңа жұмыс орны ашылған, оның 19 мыңы тұрақты. Мынау барлық мемлекеттік бағдарламаларды қолданудың нәтижесінде жұмыссыздықтың көлемі 4-9% болды. Еңбек бағдарламасы 17%-ға артып орындалды. Атаулы әлеуметті алушылардың оларды жұмысқа орналастырудың нәтижесінде өткен жылы саны 8 мыңға азайды. Жоспар биыл олардың санын 55 мыңнан арттырмақ. Қасым Жомарт Тоқаев Жамбылдағы атқарып жатқан жұмыстардың айқын әрі ауқымды екенін айтты. Президент ел даму үшін алға қойған меже мен міндеттерді де атады. Табыс табу, азаматтардың тұрмыс сапасын жақсарту және болашаққа деген сенімін нығайту біз үшін басты фактор. Үкімет отырысында президент осыны баса айтты. Өкінішке орай халықтың табысы экономикалық өнім есебінен емес, әлеуметтік трансферттің есебінен көбейгенін айтады. Яғни жәрдемақы, зейнетақымен ғана күн көріп отырғандар аз емес екені ащы шындық. Азаматтардың кірісі алатын жалақысына емес, бюджет шығынына тәуелді, деді президент. Қазіргі таңда елімізде 1 миллионға жуық адамның табысы ең төменгі күн көріс деңгейіне де жетпейді екен. Бұл соңғы 10 жылдағы ең нашар көрсеткіш. Сөйте тұра, орташа жалақы мен жан басына шаққандағы табыс көлемі ұдайы өсіп келеді деген көпірмен есеп берілуде. Бұл нағыз көз бояушылық. Менің тапсырмам бойынша халықтың табысын арттыруға арналған бағдарлама әзірленіп жатыр. Бұл құжатта тұрғындардың кірісін көбейтумен қатар орынсыз шығынын азайтатын тың шаралары қарастырылуға тиіс. Мемлекет бизнеске жүктеген кейбір қосымша шығынды кәсіпкерлер халықтан өндіріп алатын жасырын емес. Бағаны өсірмеу үшін біздің мемлекет нарыққа тән емес тәсілдерді қолданды. Нәтижесінде инфляция деңгейі 8,4% болып қалыптасты. Алайда бұл уақытша құбылыс. Мұндай ұстаным инфляцияның күрт өсуіне әкеп соқтыруы мүмкін, деді Тоқаев. Президент сауда саттықтағы тиімсіз делдалдықтың жолын кесетін уақыт жеткенін айтты. Экономиканы өркендету үшін қосымша қаржы көзін қарастыру да негізгі міндеттің бірі. Бюджеттің кіріс бөлігін арттыру мақсатында мемлекет басшысы тиімсіз әрі шығыны көп жобаларды қысқартуды тапсырды. Елдегі еркін экономикалық аймақтардың барлығы пайдалы әрі тиімді жобаларды жүзеге асыруға тиіс. Президент ауыл аймақтардағы шағын және орта кәсіпкерліктің көкжиегін кеңейтуде әкімдердің рөлін атап өтті. Олардың тірліктерінің алға басуы әкім қараларға тікелей байланысты. Кәсіпкерлік бастаманың жолын кесіп тежейтінде көбінесе әкімдер. Бұл ащы ақиқат. Тіпті қаржылай көмек бермек түгілі заң аясында әкімшілік қолдауда көрсетпейді. Мұндай жөнсіздікті шұғыл түрде доғару керек. Аудан әкімдеріне нақты меже қойылсын. Оларға жыл сайын әрбір 10 мың тұрғын үшін кемінде
100 жұмыс орнын ашуды міндеттеген жөн. Біз енді жұмыс тәсілін өзгертеміз. Кәсіпкерлер әкімнің соңынан жүгірмеуі керек. Керісінше әкім инвестор тартуға ұмтылуға жет. Қарапайым заттар экономикасы жобасының елімізде жүзеге асырып жатқанына 3-ші жыл. Ішкі нарықты халық тұтынатын отандық тауармен қамтамасыз етуді көздейтін бастаманың берері аз болып тұр бірақ. Нақтырақ айтқанда, әлі де болса, экспорт көлемі бұрынғы күйінде қалып, импорттың үлесі 8% артқан. Президент үкіметке мұның себебін анықтау тапсырды. Үкімет басындағыларға берілген тағы бір пәрмен өнеркәсіп саласы өкілдерімен бірлесіп, өңдеу өнеркәсібін дамыту мен жаңа өндірісті іске қосу үшін іс-шаралар жоспарын әзірлеу. Не секрет, что Казахстан экспортирует в основном концентраты и полуфабрикаты, а импортирует, наоборот, готовые изделия. Наш единственный металлургический комбинат по своему техническому состоянию и оснащению так и остался на уровне советского периода. Устаревшее производство, отсутствие добавленной стоимости, высокий производственный травматизм, ужасная экология – это далеко не полный перечень имеющихся там проблем. Наши горнодобывающие предприятия должны думать больше о производстве добавленной стоимости внутри страны, а не о вывозе сырья. Үкімет өнеркәсіп саласы өкілдерінен бас қосып, өңдеу өнеркәсібін дамыту және жаңа өндірістерді іске қосу үшін не істеу қажеттігін бірлесіп шешуі керек. Мемлекет бұл жұмысқа жан-жақты қолдау көрсетеді. Былтыр еліміз бойынша 17 миллион шаршы метр тұрғын үй салынды. Аз емес әрине. Президент мұның қаншалықты шындыққа жанасатын мәлімет екенін тексеру қажеттігін айтты. Жақсы көрсеткішке қол жеткізу үшін әкімдердің ескі үйлер мен тіпті дачаларды да есепке қосып жіберген деді президент. Ал биыл былтырға қарағанда 1 миллион шаршы метр артық баспана соғылады деген жоспар бар. Құрылыстың мұндай қарқынына коммуналдық инфрақұрылым ілесе алмауы мүмкін. Құрылыс саласындағы тағы бір түйткіл нағыз бәсекенің жоқтығы. Елімізде бірнеше құрылыс компаниясы ғана үстемдікке ие болып отыр. Коммерциялық нарықта, мемлекеттік тапсырыс саласында солардың қолында. Шын мәнінде олар бұған әкімшілік ресурстық пайдалану арқылы қол жеткізді. Прошу правительство совместно с агентством по защите и развитию конкуренции принять пакет мер по демонополизации строительства, строительного рынка и его конкурентному развитию. Ну, имена строительных компаний, которые постоянно выигрывают тендеры, а затем передают строительные проекты субподрядным компаниям, а те субподрядным компаниям хорошо известны, поэтому не буду останавливаться на этом. Соңғы 5 жылдың көлемінде мемлекетте ауыл шаруашылығын дамытуға 2 триллион теңге бөлінді. Президент субсидия көлемі қанша артса да, агросалада ауыз толтырып айтарлықтай өзгерістің болмағанын айтты. Сәйкесінше, бармақ басты көз қысты әрекеттер де осында. Ал әкімдер мемлекеттен берілетін көмек қаржыны таратып берумен ғана шектеледі. Сондықтан үкіметке субсидиялау туралы платформа әзірлеуге пәрмен берді президент. Субсидия түпкі иесіне жетпей, орта жолда талан-таражға түсуде. Тіпті ауыл шаруашылығына еш қатысы жоқ салаларды, оның қызығын көрді. Соңғы жылдары сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі 960 қылмыстық іс тергеген. Соның 54% субсидияны жымқыруға қатысты болған. Субсидиялаудың бірыңғай ақпараттық жүйесі жоқ. Жеке құрылымдар субсидия бөлуге қатысты түрлі порталдар ашқан. Олар өз қызметі үшін шаруалардан 3-11 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде ақша алып отыр. Шаруалардың бұған наразылық білдіруі орынды. Үкіметке субсидиялау туралы ақпаратты толық қамтитын платформа әзірлеуді тапсырамын. Бұл платформа шаруаларға тегін қызмет көрсетуі керек. Субсидия мемлекет беретін міндетті төлем емес екенін әркім білуге тиіс. Бұл шаруаларды өнімді жұмыс істеуге ынталандыратын тәсіл. Бюджет қаржысы оңды солды таратыла беретін тегін дүние емес. Субсидиялаудың және жүйесінде осы мәселені реттейтін тың тәсілдер қарастырылуы қажет. Субсидия алған адамнан жұмыс тиімділігін арттыруды талап ететін боламыз.
Елімізде жайылымдық жер мәселесі де өзекті. Қасым Жомарт Тоқаев бұл мәселенің тек қағаз жүзінде ғана шешіліп жатқанын айтты. Әкімдер қазір халықтың жайылымға деген сұранысын төмендетіп көрсете бастаған. Аталған мәселені шешуде маңызды міндеттің бірі. Су ресурстарын сақтау, тиімді пайдалану мемлекеттің негізгі міндетінің біріне айналып отыр. Президент үкіметке сарапшылармен бірлесіп жаңа су кодексінің жобасын әзірлеуді тапсырды. Бұл заңнама климаттың өзгеруіне шекаралас мемлекеттердің саясатын ескере отырып, су ресурстарының тапшылығын азайтуға бағытталуы тиіс. Үкімет отырысынан соң аймақ басшысы жауапты басшылармен аудан әкімдеріне тиісті тапсырмалар жүктеді. Айгүл Сілеуханқызы, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс.